Әлігеш қымбатты көрімен, Мейрамгүл Мәдәлі сіздермен бірге. Бүгін біз Маңғыстаудағы экологиялық мәселелерді талқыламақпыз. Оның ішінде қоршаған ортаны ластаушы кәсіпорындарға жаза күшейтіле ме? Дәл осы мәселені сұрап білетін боламыз. Бізбен тікелей байланысқа экран арқылы шығып тұрған Армат Жүсіпқалиев мырза, Маңғыстау облысы экология департаментінің басшысы. Армат мырза, қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Қайырлы кеш. Енді бұл мәселені көтеріп отырған себебіміз мәжілістің көшпелі отырысында, нақты мына экология комитетінің көшпелі отырысы осы Маңғыстау мәселесіне арналды, иә, дұрыс қой, және Маңғыстау жерінде өтті. Негізгі бұл жерде көтерілген мәселе, біз осыған дейін де бірнеше рет талқылағанбыз, Маңғыстау облысының экологиялық мәселелері, ол жердегі ірі компаниялардың қоғамға, табиғатқа әкеліп отырған зияны деген мәселе болған. Бірден өзіңізден осы сауалды сұрай кеткім келеді. Қоршаған ортаға зиян тигізіп отырған кәсіпорындарға қазіргі жаза қандай? Көңілдеріңізден шыға ма? Қазіргі саламатсыз ба, рахмет көп-көп. Қазіргі таңда осы көшпелі отырыстың несі аяқталған болатын, экология мәселелері және табиғатты пайдалану комитеті жаңа Маңғыстау облысы бойынша экологиялық проблемалар туралы сонда көтерілген болатын. Негізінен алғанда Маңғыстау облысы бойынша жаңағы ең ірі кәсіпорындар, олар төрт кәсіпорын болып саналады. Оның ішінде жаңағы Маңғыстау мұнайгаз, Қазазот, Каспицемент және МАЕК. Яғни ең жаңағы осы Маңғыстаудағы бірінші санатқа жататын жаңағы кәсіпорындар. Әрине бұлардан шыққан эмиссия өте жоғары, жаңағы өте жаңағы біздің тарапымыздан бақылауда. Себебі қазіргі таңда жаңағы осы мекемелерде арнайы жаңағы автоматтандырылған мониторинг жүйесі орнатылған. Яғни біз соны қарап отырамыз тікелей неде форматта, онлайн форматта бізге қосылған және мына Қазақстан жаңа технологиялар жаңағы акционерлік қоғамында тікелей өздерінің несін беріп отырады, ақпаратын беріп отырады. Яғни біздер күнделікті жаңағы мониторинг жүйесі арқылы жаңағы осы ірі кәсіпорындардың жаңағы қандай мөлшерде қандай ауаға ластаған заттардың бәрін жаңағы нормадан аспағанын байқап отырамыз. Ендігі таңда енді өзіңізге белгілі Маңғыстау облысы бойынша үлкен жаңағы мұнайлы мекен болғаннан кейін әрине кәсіпорындар көп, сондықтан оның бәрінде жаңағы қазіргі таңда біздер қарап бақылап отырамыз. Әрине бұрынғы қарағанда қазіргі кәсіпорындар жаңағы экологиялық жаңағы болған жағдайда авариялық жаңағы жағдайлар болып қалған уақытта олар бізге дереу хабарлайды. Себебі қазір өздері де біліп отырсыз, оның себебі одан ауаға шыққан жаңағы атмосфераның ластануы, оның жаңағы күшеюі әрине халықта да сезіледі, біздер де білеміз. Сондықтан бұл мекемелер өз тарапынан жаңағы экологиялық норманы жаңағы сақтай отырып өздері хабарласып, өздері тез арада жаңағы өзінің қандай бірінші жұмыстарын жаңағы соның жою мақсатында жаңағы хабарлап бізге айтып, біздер соның арқасында тезірек жаңағы оперативный мониторингі топ құрып сосын барып тексереміз. Армат мырза, осыдан біраз уақыт бұрын, бірнеше жыл бұрын экологиялық кодексті талқылаған кезде біз негізгі акцентті осы экологиялық кодекстегі негізгі бір жаңашылдық ол осы мысалы сіз айтып өткен компаниялардың мысалында, иә, ауаға көп зиянды қалдық шығаратын компаниялар сол шығынға жасалған шығынына сәйкес өте төмен мөлшерде айыппұл төлеп келген деген мәселе көтерілген. Және осы экологиялық кодексте ол 10 есеге ол айыппұлдың көлемі көтеріледі деген негізгі идея болған, иә? Сол идея енді бірнеше жыл болды ғой экологиялық кодексін енгізілгеніне, жүзеге асты ма? Соны айтыңызшы. Мысалы, жаңа сіз айтып жатсыз ғой, дегенмен экологияға тигізіп жатқан зияны бар, иә, бұл компаниялардың? Әлде бәрі сол бір нормада тұр ма? Жоқ, бұл жерде жаңағы айтып кеткен себебі біздерде экологиялық кодекс өзгерді ғой. Соған байланысты мына жаңағы шетелдерде мына автоматизированный мониторинг система деген жаңағы орнатты компаниялар, иә, орнатты. Иә, сол компаниялар өздерінің қаражатын бөлдіртіп жаңағы 22-ші жылы мемлекет басшысы президентіміздің Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жаңағы бұйрығыменен осы жаңағы ірі компанияларға автоматты жүйеде мониторинг система орнату сол бекітілген болатын. Иә. Соған байланысты жаңағы мен айттым.
кеткенде жана Маңғыстау облысында үлкен ірі кәсіпорындардың құбырларына, яғни жаңағы датчик слежения орнатылған, жаңағы сол қанша мөлшерде қандай неде сразу көріп отыратын. Сондықтан да ол деген асқан нормасынан тыс уақытта асқан уақытында біздер дереу уже жаңағы сіз айтқандай өзіміздің жаңағы әкімшілік құқықтық уже несіне жаңағы штраф салатын боламыз. Айыппұл салатын боласыз. Мұндай жағдайлар тіркелген жоқ па сонда соңғы 2 жылдың ішінде? Қазіргі таңда ондай жағдайлар тіркелген жоқ. Аха. Біз қазіргі таңда қарап отырмыз. Мына қараңызшы, жаңа автоматтандырылған жүйе дедіңіз ғой, мониторингтік жүйе, иә? Бұл жүйеден бөлек сол экологиялық кодексте тағы бір мәселе айтылды, иә? Осы компаниялардың мұржаларына мына мүмкіндігінше аз қалдық шығаратындай технологияларды орнату және ол технологияны әр компания өзінің есебінен орнату тиіс болатын, иә? Иә, не себепті шығын азайды? Осының мәнін түсіндіре аласыз ба? Осындай автоматтар қондырылды ма әлде? Жоқ, біз экологиялық кодекске өзіміздің жаңағы осы өзгерісіне байланысты біздерде мына бағдарлама бар. Әрбір жаңағы мекеме, ірі кәсіпорындар жаңағы жылдық эмиссиясын азайту жөнінде айтып кеткен болатынбыз. Қазіргі таңда жаңағы біздерге департамент экологияға түскен жаңағы заявкалар, экспертизалардың жаңағы қоршаған ортаға әсерін тигізетін жаңағы бағдарламалар бойынша онда жаңағы кәсіпорындар шығатын эмиссияны өздері азайтып отыр. Өздері азайтып отыр. Жақсы жаңалық, себебі деген мысалы айтқанда қалай азайтып отыр? Қалай жаңағыдай құрылғыларды қойды ма? Бұған не себеп болды? Қалай азайтып отыр деймін да? Сол өндірістегі жаңағы өздерінің ішкі жаңағы патрулинг дейді ғой, енді қазіргі таңда бәрі технологиялардың озық заманның уақытында уже сол жаңағы ірі кәсіпорындар арнайы құрылғылар қойып жаңағы табиғатқа аз мөлшерде жаңағы әкелуін, себебі олар да түсініп отыр, осы кезге дейін мысалы айтқанда бұлар эмиссияға көп ақша төлеп келді. Яғни қазір шетелдегі компанияларды салыстыратын болсақ, шетелдегі компаниялар олар жаңағы мүмкіншілігінше жаңағы сол ақшаны жаңағы төлегеннен гөрі жаңа технология қойдыртып аз мөлшерде мына айнала қоршаған ортаның ластануына, айналадағы жаңағы жергілікті халықтың таза ауаның жаңағы демалуына олар да өздерінің ықпал жасап отыр. Қазіргі дәл мына бүгін өтіп отырған көшпелі отырыс бар ғой, осы экология мәселелеріне қатысты, иә? Осы жерде негізгі көтерілген мәселе қандай? Шешімін таппай тұрған, сіздер күрделі деп тапқан, мынау депутаттардың тарапынан көтерілген негізгі мәселе қандай? Мәселе өте көп болды. Соның ең бірінші мәселелердің бірі жаңағы мына Қошқарата қалдық қоймасы, бұл радиоактивті қалдық қоймасы болғандықтан жаңағы сол үлкен мәселе. Негізінен алғанда шыны керек өздеріңізге белгілі, бізде Совет үкіметінен бері бірталай жаңағы оның алдында зауыттар болды, жаңағы үлкен жаңағы радиациялық нелер көп болды деп ойлаймын. Негізінен енді біздер ол уақытта болған жоқпыз да, дегенмен де сол қалған өндіріспен қалған жаңағы қалдықтар, соның ішінде мына Ақтау қаласының маңында гидро ХГМЗ дейді, АСПМ дейді, жаңағы өзінің урановый жаңағы мына кен орындарын жаңағы содан радиоактивті заттар көп қалған болатын. Қошқарата ол жаңағы кішкентай көл болғанмен ене сол сұйықтық радиоактивті қалдықтарды сол 90 Совет үкіметі Қазақстан болып өзіміздің еткенше сонда төгілді. 91 жылы біткеннен кейін сол Қошқарата қалмық ашық күйінде қалды. Әрине шыны керек бұл өте үлкен проблема болып есептеледі, себебі өздеріңізге белгілі радиацияның жаңағы таралуы өте зор болды. Сондықтан ол жерде көптеген жаңағы бағдарламалар дайындады, оның алдындағы жаңағы мәселелер, шешу мәселелері талқылап, содан 2008-2007 жылы аралықтарынан бастап осы Қошқаратаның қалдықтарын жаңағы рекультивациялау жұмыстары жүргізіле бастады. Сол мәселе әліге дейін күрделі болып тұр, себебі қазіргі таңда өздеріңізге белгілі енді Маңғыстау өңірінде жаңағы халықтың санының көбеюі, айналадағы жаңағы көп тұрғындардың жаңағы көшіп келуі әрине бұл халықтың әсерін тигізеді денсаулығына. Сондықтан бұл мәселеде мына айтып отырған тарапынан айтқанда осы рекультивациялар жұмыстарын тағы да жүргізу керек деп ойлаймын. Негізінен ол осы жақында тоқтап былтыр осы бір екі жыл бұрын тоқтап қалған болатын. Тоқтауына себеп не? Ол қаржы ғой, иә?
қазын жетіспеушілігі әлде? Өзірді біна 22 жыл тапқан себебі бір екі сол жаңағы түскен мекеменің арасында, басқа мекеменің арасында жаңағы сот дау жанжалдары болған кесірінен сол бір екі жылға тоқталған болатын. Содан кейін енді қайтадан жаңалдар қарағанда бұл жерде жаңағы көшедегі жасап жатқан Павлодар речной порт деген мекеменің жаңағы сол кезінде жасаған 21 жыл жасап бастаған жаңағы Қошқар атаның рекультивациялау кезінде жаңағы бұл жерде технологиялық кемшіліктер, қателіктер технологиялық проект бойынша жасалған уақытта бұл жерде жаңағы суглинок дейді. Енді суглинок дегенде сол топырақтың несі шыны керек ол саз қойған, то есть саз дегеніміз саз топырақ деген жаңағы судың жаңағы теңіздің топырағын жаңағы ұшып кететін теңіздің топырағын қолданған болатын. Кешегі мәселеде келген уақытта жаңағы осы Маңғыстау облысы келген мәжіліс парламент депутаттары өз көздерімен көріп әрине мына екі жылдық жасаған жұмыстың жаңағы шыны керек қорытындысында бұл Маңғыстауда қатты жел болатын өзіңізге белгілі 12 ай сол желдің несінен ол жаңағы топырақ ұшып кетті. Яғни жылқы оның алдында рекультивацияланған жерлер жаңағы саз несі ұшып жатыр, то есть тиімсіз болды иә бұл жүргізілген жұмыс, иә яғни суглинктің орнына супис қолданып отырды. Аха, түсінікті. Енді бұл компания жауапқа тартылды ғой, иә түсінген бойынша жаңа сіз айттыңыз ғой, бұл сот компания қазіргі таңда жаңағы өздеріңіз жаңағы осы жергілікті атқарушы органдар қазіргі таңда жұмысты тоқтатып отыр. Себебі әрине бұны майшамен қарап әрине қарау керек. Себебі мемлекет атқарушы органдардың мәліметі бойынша бұл зая кеткен ақша деп ойлаймын. Себебі бұл жұмысты жасағасын әрине тиянақты толыққанды жасау керек. Әрине қазір оны рекультивациялар болғаннан кейін ол бір екі жыл үш жылдан кейін төрт жылдан кейін жаңағы желмен ұшатын болса ол әрине жергілікті қасымыздағы өзіміздің маңғыстаулықтардың зардабын шегеміз. Сондықтан қазір дұрыстап толыққанды қарап технология жаңағы керек нәрселерді проекттерге енгізіп жаңағы бәрін қадағалап айтады ғой енді түгелдей, чтобы мына проблеманың жабу мәселесі болып есептеледі. Қанша уақытқа жоспарланған, егер сіздер мұны мысалы келесі жылы бастайтын болсаңыздар, қанша жылдың ішінде бұл проблема толығымен жабылады? Ол енді мемлекеттік атқарушы органдар айту керек деп ойлаймын. Себебі қазіргі таңда жұмыс тоқтап тұр, жұмыс полностью тоқталды деп айта алмаймын. Шыны керек ол жерде жаңағы проект несін өзгерте ме, өздерінің жаңағы экспертизасын өзгерте ме, жұмыстың жаңағы тағы да қосымша не қоса ма, әрине шыны керек оны бәрін жергілікті атқарушы органдар сол жаңағы мекемемен арасында өздерінің шарттасқан болатын, өздерінің шарттарына қарап ар жағын уже қорытындысы. Бұл жергілікті бюджеттен бөлінген ба, қаржы республикалық бюджеттен бөлінген ба? Жартылай қаржы республикалық бюджеттен, жартылай қаржы жаңағы бюджеттен бөлінген. Әрине жаңағы суммасы өте жоғары, сондықтан бұл ойлаймын жаңағы жергілікті атқарушы органменен жаңағы подрядная организация, кешіресіз ба, жаңағы подрядная организация Павлодар речной порттың арасындағы жаңағы өз келісімшартқа келу керек деп ойлаймын. Себебі бұл айтып жатқан мәселе уже шыны керек көп болды, енді айтылып жатыр, айтылып келе жатыр, сол мәселені шешілсе әрине халқымызға да жақсы, өзімізге, өзіміздің регионымызға жақсы деп ойлаймын. Түсінікті. Негізінен мына Ақтау қаласының немесе Маңғыстау өңірінің тұрғындарының айтатын үнемі арыз шағым беретін негізгі экологиялық мәселесі қандай? Бұл меніңше ол Қошқар ата қалдық қоймасына байланысты емес сияқты, иә? Әрине мәселелер бар, ондай жаңағы биылдыққа қарағанда жағымсыз иіс болды. Мына біздің кішкене бір айта кететін болсақ, Маңғыстау Ақтау қаласында тек қана жалғыз бір полигон бар, Баяндыда 35 шақырым. Биылғы таңда осы полигонның өртену себепкерлері көп болды. Себебі айта кететін болсақ, бұл жерде жаңағы бүкіл Маңғыстау Ақтау қаласы арқасындағы мұнайлы ауданынан жаңағы жеті ауылы бар, сонымен қатар мына Өмірзақ ауылы бар, сол жаңағы бүкіл жаңағы шыққан тұрмыс қалдықтарының бәрін сол полигонға алып келеді. Яғни біздің департаменттің өзіміздің тарапымызда сол ең бірінші өрт 26 наурызда басталған болатын, соны тексеруіне байланысты біздер мамыр айында жаңағы үлкен айыппұл төлеген болатын, содан кейін жеті рет жанды.
ең соңғы сандық процесі 17-ші 47-ке болды. Әрине, бұның бәрі қалай тоғы болады. Бұл жүрде қайтадан да біз тарапымыздан жаңағы ескертулер берілген болатын. Бұл жүрде жану процесінің өзі жаңағы рекультивациялы кезінде. Именно жаңа полигонды дұрыс жабу керек. Яғни жаңағы айтады ғой, тұрмысты қалдықтарды жаңағы трамбовать етіп басып, содан кейін топырақ себіліп 30 сантиметр, сосын үстіне жаңағы осы қалай тұға болатын микс сияқты жабылу керек. Себебі бұл дұрыс жабылмай қалған жағдайда бұл қуыстардың арасында жаңағы біл өздеріңізге белгілі ашытқы брашка сияқты болады да, сол жерге биогаз жиналады. Биогаз жиналып, солай тұрады, ол бір екі ай өткеннен кейін жаңағы жайлап өзінің жаңағы несін бере бастайды. Осыған қатысты соңғы сауал, енді дәл осы мәселені сұрап отырмын, өзіңізден өткені әлеуметтік желіде көп жазылған, кәдімгі осы Маңғыстау өңірі тұрғындары тарапынан арыз шағым көп түскен нәрсе осы полигонға қатысты болды да. Осы жерде жасыл даму білесіз ғой, жаңа қоры әр түрлі жобаларды жоспарлап отыр екен, жақында біздің студиямызда болды. Сіздерде қалдықтарды өңдеуге байланысты жоспарланып отқан жоба бар ма? Нақты нақты атауын айтсаңыз, нені өңдейді, қай жылы іске қосылады, қысқа нұсқа? Біздерде Маңғыстау облысы бойынша қатты тұрмыс қалдықтарын мәселені шешу мақсатында инвестициялық жоба, 4 жоба жасыл даму арқылы қайтарымды қаражат шеңберінде қаржыландыруда жоспарлануда болып келеді. Негізінен аталған жоспарлар асуы жүзеге асуы облыс бойынша қатты тұрмыс қалдықтарын сұрыптау және қайта өңдеу, өнім жасауға септігін тигізеді деп жоспарлануда. Қай жылы жүзеге асуы керек? Бұл зауыт бола ма, бұл сұрыптау орталығы бола ма, не болады бұл? Бұл жаңағы осы 4 анықтама ретінде айта кетейін, жаңағы бүгінгі таңда жаңағы акционерлік қоғам өнеркәсіптік даму қорынан жаңағы 4-1 кезеңнен 3 жоба оң қорытындысын алған болатын. Анықтама ретінде ол Gold Sunrise экологиясы, жаңағы сұрыптау және қайта өңдеу, жаңағы Ақтау және мұнайлы аудандарындағы полигон болды, жаңағы не ашқады жобасы бойынша проект. Екіншісі ЭКОВЕС Ақтау дейді, қолданыстағы жинау компаниясының базасына қайта өңдеуді дамыту. Үшіншісі жаңа пакетная фабрика дейді, Ақтау қаласында крафт қағазын дайындау бойынша қайта өңдеу өндірісі құру, полиэтилен бұйымдарын өндіру бойынша қолда бар өндірісті кеңейту. Қалған бір жоба бойынша осы құжаттар дайындалуда. Жақсы, тамаша. Дайын өнімді қайта өңдеу және өндіру жөніндегі жабдықтарды сатып алу. Жақсы, рахмет. Бұл енді жаңағы фонд развития промышленности дейді ғой, жаңағы 10% несімен 15 жылға дейінгі несі қайтарылды. Бұл туралы біз кеңірек жасыл дамудың өкілдерімен сұхбаттасқанбыз. Бағдарламаның аясында мына Маңғыстау өңірінде осындай жобалардың жүзеге асатыны өте қуантады. Көп рахмет, алғыс айтқым келеді өзіңізге бүгін бізбен тікелей байланысқа шығып өңірден ақпарат бергеніңіз үшін. Алдағы уақытта мен ойлаймын Маңғыстау облысының экологиялық мәселелеріне қатысты мәселелерді біз мәжіліс қабырғасында бәлкім депутаттардың тарапынан сұрақ ретінде, сауал ретінде естіп жатармыз алдағы уақытта, және біздің де студиямызда бұл мәселені талқылайтын боламыз. Өзіңізді де сол уақытта тікелей байланысқа шығып ақпарат беруге шақырамын. Көп рахмет өзіңізге бүгін студия ға шыққаныңыз үшін. Ел аман, жұрт тыныш болсын, ардақты ағайын. Кездескенше.